Баршаңызға ассалаумағалейкум, қасиетті жұма қабыл болсын. Яндекс басымдылық, Яндекс приоритет жоғары болу үшін не істеу керек? Сол жөнінде айта кетейік. Біріншіден, брендинг жасатыңыз, Яндекс наклейка жабыстырыңыз, плюс 5 балл. Екінші, рейтингтің жоғарғы болғанын қадағалаңыз, 1 балл мен 3 балдың арасы. Үшіншіден, термоқорап пен термопакеттің түймешесін қосып, фото бақылауын толық өтіңіз, плюс 2 балл. Төртінші, алтын немесе платина деңгейін алуға тырысыңыздар. Енді таксовка жасап жүрген жігіттер біледі, алтын алу қиын емес аса. 3 балл немесе платина алсаңыз 5 балл тағы да қосылады. Бесінші, мүмкіндігінше медициналық кітапша жасатып алсаңыз, ол тағы 2 балл қосылады. Бірақ ол курьер тарифі қосылған кезде белсенді болады. Алтыншы, мына таксопарктерде тест центрі бар, тест орталығы. Барып тапсырсаңыз, курьерлерге арналған. Тапсырсаңыз, тағы да қосымша 2 балл береді. Егер тест сұрақтарына дұрыс жауап берсеңіз, өздері қосып береді. Ол 2 балл уақытша, бірақ дегенмен өзінің артықшылықтары бар. Корпоративтік тапсырыстарды орындаған кезде үстіне 10% немесе 12% тапсырыстың суммасына қосып береді. Сондай артықшылықтары бар. Күндеріңіз қайырлы болсын, тапсырыстарыңыз сиремесін, басымдылықтарыңыз жоғары болсын.